әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Нұрлан Абдуллин бүгін 1001 түн студиясында қонақта. Өнер иесінің көптен бері көрінбей кетуіне не себеп? Өзінен сұраймыз. Келдіңіз. Сөйлесіңіз. Ассалаумағалейкум.
қымбатты көрермен, мың бір түннің жұлдызды қонағы әнші, Қазақстан Республикасының еңбек сіңірген қайраткері Нұрлан Абдуллин ағамыз. Қош келдіңіз, аға. Ассалаумағалейкум. Қайырлы түн. Қалыңыз қалай? Шүкір, аман есен. Алматыда болдыңыз ба бүгін? Мен кеше келгем негізі Астанаға. Сондықтан енді бүгін қобалжып, расында да. Жер сілкінісін, демек сіз көрген жоқсыз, сезген. Мен көрген жоқпын, сезген жоқпын, бірақ енді бүткіл тума туысқан жолдастардың бәрі жаңағы жазып жатыр. Қайдасың, амансың ба деп. Мен айттым, мен Астанада жүрмін. Бірақ енді жүрегім сендермен бірге деп қатты уайымдадым. Отбасыңыз, бала-шағаңыз сол жақта ғой. Шүкір, иә, бәрі сол Алматыда ғой енді. Қатты уайымдап осы әлі сол немен жаңағы. Көшем демедіңіз бе, қоныс ауыстырамын. Басқа қалаға, басқа жаққа деп. Әй, енді Алла Тағаланың несі ғой енді, сынағы ғой былай айтқанда. Көрген соң енді елмен бірге көру керек қой. Қаңтардағы жергілікті сездіңіз бе? Мен ол кезде де елде болған жоқпын, сыртта болдым. Онда да жаңағы естіп, енді әйтеуір. Бірақ жалпы өмір бойы Алматыдасыз. Өмір бойы, иә. Алматыда баяғы жер сілкінісі қаным таңған жер ғой. Енді баяғы жер сілкінісі бір есіңізде қалғаны бар ма? Жоқ, бар, бар, бар. Иә. Қаншасыншы бір 11-ші жыл ма? Со бір 15-те болды, иә. 15-те болды, или 15-те ме еді, иә. Жалпы енді біз алматылықтар кішкене үйренгенбіз. Бірақ енді мына жағдай жиі болып жатқан соң кішкене сол нете уайымдайсың. Бүгін бірақ енді қаладағы бір таныстар, ағайындар ауылға кетіп жатқандар көп. Жаңағы машинесіне бала шағасын бәрін салып алып, ойбай пәленшенің үйіне барамыз. Я болмаса сақтансаң сақтаймын деп енді барынша тырысып жатыр ғой. Енді үрейге ой бермеу керек, бұнда қайталанбайды деген ойдамыз аға. Енді иә, тілейміз енді. Енді өзіңізге келейік аға, біраз болды сізді көрмегелі. Бағана аңдатпада да айтып жатырмыз, жиі бермейсіз сұхбатты, өте сирек. Сағындырып неге келген? Жиі берсең жаңа нең кетіп қалады ғой десең де. Жоқ, енді ол мәселе ода емес. Білмеймін, мені шақырған кезде мен көбінесе жаңағы сапарда жүрем. Сондықтан сәт түспей, ойбай жаңағы кавер шоу болсын, тағы біреулер басқа бір таңшолпанға шақырады. Аға, көргіміз келеді дейді, мен айтамын, мен сыртта жүріп едім, гастрольде жүрмін. Көрермен сағындағы расымен де сұрайды көбінесе. Бірақ елдеміз, құдайға шүкір. Дегенмен жиі саяхаттайсыз. Ол да бар, иә. Кішкене мынау шығармашылықтан алыстап кетпедіңіз бе, саяхат деп жүріп? Жоқ, енді құдайға шүкір елде жүрміз. Жаңағы той, думалақ, концерт, анау мынау жаңағы құдайға шүкір бар бәрі. Жаңа әндер жазылды ма? Жазып жатырмыз, иә. Міндетті түрде. Мен мынау 2015-те бір үлкен шығармашылық кеш жасап, сол жаңағы 50 жылдығыма арнап, жаңағы өкімет тарапынан жаңағы парасат орденін берді, соған жаңағы еңбегіне деп. Енді 60 жылдық таяп қалды. Енді сол 60 жылдық таяп қалды. Соның бәрін, әндердің бәрін жазған жаңағы жинақтап, соның басын қосып, қалай істесем, не істесем. Тағы да жаңағы республика сарайында болмаса Астанада концерт беру деп былай қарайсың, ойлайсың. Жоспар бар ма негізі? Жоспар, ой бар ғой енді, жақсы ғой енді. Бірақ сіз таң қалдырғыңыз келетін шығар, бір ерекше. Мен ерекше, мен мысалы біздің мына эстрада әншілерінің арасында ең бірінші мына Абай атындағы опера балет театрында мен берген. Ол маған мысалы енді қалал әкімшілік қол қоймай, мен жаңағы оның жаңағы несін бұзбайым. Сол театрдың жаңағы несін, саясатын деп жалпы.
сөйтіп жаңа бүткіл шыққан жаңағы әншілер болсын, музыканттардың бәріне смокинг кигізіп сөйтіп шыққан. Иә. Сонан кейін мысалы, осы жаңа республика сарайында бердім. Сонан кейін мына 50 жылдықта да республика сарайында, бірақ бұл жолы жаңағы Мәскеуден, мына Ресейден нелер шақырып, мына сахнаны өңдеу, жағы операторлар, соны мен жасадым мысалы. Ол да мысалы бір үлкен бір жақсы бір не болды. Енді бұл жолы не күтеміз аға сізден? Е, 60 жыл. Шамамен бөлісіп қойсаңыз. Жолы медеуді беру керек қой деймін десең де. Енді ағата қараңызшы, 10 жыл болар енді. Иә, 10 жыл бұрын, 50 жылдықта үлкен дүркіреттер кеш өткізді. 10 жыл өтті аға. Қазіргі әншілер жас толқын деп айтамыз, жыл сайын концерт беріп жатады, кәдімгі есеп беру концерті. Сіздің көзқарасыңыз, сағындырып берген дұрыс па, әлде бәрібір сол? Менімше, иә, ол жыл сайын бергенде сол бір жылдың арасында сен неше ән шығарасың, оның сапасы қалай? Бір күнде бір ән шығаратын әншілер бар? Бар, ондайлар да бар, иә. Мен бірақ өзім сол асықпай, өзім жайбасармын ғой. Салмақты адамбыз. Сондықтан жаңағы бүткіл әндердің басын жинап, оның бәрін құрастырып, қалай істейміз деген неге келтіріп, мақсатына келтіріп, сөйтіп істеген жақсы көремін. Мысалы, 2015-те Лондонда жазған күй таспам, соған жаңағы көшпенділер құпиясы деген үлкен жоба бар. Лондонда жазып жүрсіз. Ол, мысалы, мақтанатындай зат. Бүткіл СНГ-де, мысалы, біз сол жаңағана Эбби Роуд деген баяғана Битлз жазылған, көп деген жаңағы Фрэнк Синатра болсын, Стиви Уандер, жаңағы Пинк Флойд дейміз. Аңыз студия. Оған әшейін барып жаза саламайсың, жаңағы ақшаң болса да, не болса да. Олардың өздерінің саясаты бар. Бірақ біздің жаңағы халық аспаптарымызды естіп, оны жаңағы өңдеген жаңағы аранжировка дейміз ғой, сол әндердің бәрін естіп, олар бізді арнайы шақырды. Соны жазып, кейін жаңағы олар сұрайды да, бұл дүние не істейсіздер деп. Біз енді елге апарам ғой деймін ғой. Сөйтсем, бұл музыканы осында насихаттау керек қой дейді. Ал енді ол үлкен жұмыс енді. Оған енді көп ақша қаражат керек. The Magic of Nomads. Иә, сол ғой, The Magic, сол жаңағы көшпенділер құпиясы деп отқаным сол ғой, қазақша аударып. Жалпы алшақын шетелдерге барып жиі ән айтып тұрасыз ба? Шақыру? Барып тұрамын, иә, Құдайға шүкір. Ол жақта да ағайындар бар деген сияқты, жора жолдастар. Жалпы мен енді Ресейге көп баратынмын, енді мына жағдайдан кейін кішкене неттік, жаңа ондай көп бара бермейтін болдым. Бірақ сол азаматтар енді бәрі таниды, сырт жаққа шақырып тұрады, басқа қалаларға, басқа мемлекеттерге деп айтайық. Аға, енді сіз қазір жас толқын үшін аңыз тұлғасыз сахнада. Ол мойындау керек. Продюсер болғыңыз келмей ме тағы да? Керемет жастар шығып жатыр дарынды. Қандай жобалар жасадыңыз? Мысалы, лондықтар өздері айтып жатыр, неге әлемге таратпасқа дейтіндей деңгейдегі жоба жасадыңыз? Мен енді қалай айтсам болады, енді ол дарынды, талантты азаматқа жаңа бір шектеу қойып, мен продюсермін, пәленше түгенше дейтін, мен өзім ондайды ұнатпаймын. Егер де жаңағы бойында талант болса, мен көмектесуге дайынмын. Мысалы, көп азаматтар, мысалы, інілерім деп айтамын ғой, жаңағы өнердегі, мысалы, кім болсын? Асылбек Енсеев болсын, Ринат Гайсин, Сейфуллин. Уже бәріміз жаңа ағайынды да бір үйдің баласындай болып кеткенбіз. Сондай жағдайлар бар.
Дилназ Ахмадиева бар, дервиштер бар, баягыда КЗ деген топ болгон, жана Бейбит Кошкалиев пен жана Рустем Нуржигит. Оны мысалы, казырги мысалы кино түшүрүп жүргөн мысалы жана Аскар Узабаев, Марат Свой деген жигиттер, олар жанагы ишинкеш жок балдар болгон. Сонун айтам, мына келиндер, мына жерге отуруңдар, осында тирликтерин истеңдер деп сүйтүп канаттанып жанагы канаттандырып, жанагы самбай бериңдер деп. Рахмет айтып турам казыр ал. Арине, миндет түрдө. Жакшылыктарым, ойларым болсо, мисалы, биз дайымбыз ага. Киного түсүрмөдү эмес сизди жанагы аскарлар? Жок, чакырмады ба? Баян негизи чакырган мени алдында. Сол жанагы не кой биздики? Бир жака кетип бара жатасың, бир жака асып бара жатасың. Бирок анан Нуртас Адамбаев анау жанагы келинке Сабинкага бир эки несине түшүрүп үлгөрдү. Биринчиден де чакырган. Оган үлгөрө алмадым. Бирок экинчиде жо миндет түрдө мен сиз түшүрүм керек деп койма жанагы эпизодуна түштүм. Көрүп калды. Үчүнчүсүндө жанагы Нагим Айскелиев экөөбүз бир несинде болдук. Жалпы ұсыныстар жиі түсетін сияқты ғой. Сіздің кестеңізге сәйкес келмей қалады, иә? Иә, сол білмеймін енді. Ал дуэт жазу жоспарда бар ма бір? Дуэт бар ғой, мысалы, Мадина Садықовамен істеген. Жоқ, қазір өзіңіз қалап жүрген, мүмкін сәті түспей жүрген. Енді бір жақсы ән болса, неге? Авторлар әндерін жиі ұсына ма сізге? Олар енді біледі ғой мен жаңағы қандай әндер айтатынымды, сондықтан жаңағы менің иә мына ән деп айта салатын ән емес. Мен өзім соны қай ән болса да соны әйтеуір жүрегімнен өткізіп барып, ол мен жүрегіме қонбаса мен оны әнді айтпаймын. Талапшылсыз. Иә, ренжімеңдер деймін сол. Иә, сондықтан 8 жыл бұрын қазіргі әндер сапасыз деп айттыңыз. 8 жыл бұрын. Ал қазір не айтасыз? Қазіргі әндер туралы. Қазіргі әндер мысалы енді мен қазір мына жас буынды қарап отырмын. Өте керемет жақсы. Стадион жинайды барлығы қазір. Стадионды жоқ, мен ол мейлі жинай берсін. Жаңа ғана неше түрлі әншілер бар ғой, жаңағы менің не дейді анау ғаламторда пәленше миллион жаңа нем бар деген сияқты. Оқырманым бар. Оқырманым бар деген сияқты. Жоқ, сапасын айтамын да. Соның кейін өздері жазады. Өздері өңдейді жаңағы әнді. Әнді, сөзді. Иә, естіген кезде мен енді өзім ойлаймын. Осы Құдайға шүкір тәуелсіздік алғалы бері, мысалы енді әлеуметтік жағдайымыз жөнделіп, жаңағы қарнымыз тоқ, көйлегіміз көк деген сияқты. Соның арқасында ма бір сол жастар дүниеге келді, жақсы білім алды, жақсы тәрбие көрді, шетелге шығып жатыр, мысалы көп тілге үйренеді. Біздің кезімізде мысалы бір музыканы, бір альбом не болмаса жаңағы әншінің әнін есту үшін талай жаңағы неге барып, пәленшеде анада бар, соны барып жазып, іздеп жүріп, жазып, оны үйге келіп тыңдап, ой, түнімен жаңағы рахаттанушы едік. Қазір деген мысалы заман басқа ғой. Иә, сондықтан олар соның жақсы нелерін, жаңа сәттерін бәрін өздеріне сіңіріп, әдемі-әдемі қазір мынау көңіліңіз толады. Мен жалпы тыңдайтын бар ма бір жас әнші? Сіз атап өтетін. Жоқ, мен оны бір анаған әнші, мынау әнші деп айтпаймын. Бір білмеймін де, иә. Маған ең бастысы ән ұнаса болды. Мына пікіріңіздегі марқайып қалды ғой біздің жастар. Ал енді ренжіспей қойын, мынау ұнайтыным десем, аға мен айтпадыңыз ғой деп. Жақсы. Үйдегілерді айтайықшы. Үйдегі енді балалардың қасында бола алмадым, кезінде түзде жүрдім деп. Қазір немерелерді бағып
жақсы ата болып отырған шығарсыз. Жоқ, енді арасында да жаңағы мен баяғыда бір ұлымның айтқаны бар еді, 17-18-ге келген кезде. Әке, сіз бізбен бірге бір жаңа жыл бірге қарсы аламыз, қарсы алатын күніміз бола ма деген кезде, сонда мен нетіп қалғам, жаңа қатты ойланып қалғам. Арасында да үйде болмаймыз ғой. Мен сыртта жүресің. Корпоративтер бар, анау мынау деп. Қазір енді қолым бос уақыт кезде, мысалы осында Астанада бір немерем бар, Алматыда 4 немерем бар. Солардың айтыр, 1 сағат болса да, 2 сағат болса қастарында болып, иә, бос па? Иә, мен алып кетем деп жаңағы сөйлесі, бір жерге барып, тамақ ішіп, емесе жаңағы нелерге ойнатып деген сияқты. Үлкені нешеде немереңіз? Үлкені 10-ға келіп қалды. Кішісі? Кішісі 1.5-да, 2-ден асты. Ішінде ән айтатындар бар ма сізге ұқсаған? Енді әу демейтін. Қазақ жоқ? Иә, қазақ жоқ. Бәрінің мойнында, жаңа бойында бар талант деп айтайық. Біреу билейді, біреу ән айтады. Енді оны көре жатармыз, сол ертең жаңа жарып шығып атса ішінен оны тоқтата алмайсың. Мен де мысалы өзім ойлаған жоқ, мен мысалы әнші боламын деп. Бала кезімде бірақ өте жаңағы музыкаға жақын болатын. Үйдегі киіп жүрген, ол кезде джинсы дейміз ғой, соны ауыстырып жіберетінмін жаңағы ана концерт, мына концертті жазып алу үшін деген сияқты. Енді неше түрлі қызықтар көп болды ғой, өмірден өтті. Иә. Соның бәрі мысалы маған үлкен азық болды. Мен сондықтан мысалы, обе мынау қазір модада осындай бағытты айту керек, я болмаса жаңа шашыңды бояуым керек. Сіз тұрақты азаматсыз. Сіз тұрақты азаматсыз. Бір қалыпты осы бала кезімізден сіздің осы болмысыңызды көріп келе жатырсыз. Бір өзгермейсіз, не қартаймайсыз. Иә, бір болмыс шынымен де бір қалып көрерменге, сондықтан да сізді іздейтіні сондықтан шығар. Мысалы көп әншінің ішінен қайда деп. Иә, мен мысалы қазіргі заманда мысалы ғаламторда болу керек қой. Мен онда жоқпын. Мүлдем. Мүлдем. Мен жаңағы Инстаграм, ТикТок деген нелерді отырмаймын. Бақыт жаңыз саға. Маған жаңағы өнердегі жүрген жаңағы қарындастарымыз, жаңа Мәдина болсын, Ерке Есмахан, аға ашсаңызшы, біз бәрін жаңа нелерімізді сізге нетеміз, жаңа тіркейміз деп сөйтеді. Мен енді білмеймін оны. Оған қызықпайсыз? Мен қызықпаймын. Мен пәленше, міне мына жерге 1001 түнге келдім деп бүйтіп отыруым мен үшін. Менің тәрбием басқада. Енді мүмкін оның енді артықшылығы, мүмкін сізге қарап бой түзейтін, өз өзін іздеп жүргендер, жоғалтып алғандар бар ғой. Мүмкін сізге қарап мотивациялар, мүмкін өмір сүру салтын өзгертер. Сол жағынан сіздің музыкаңызды тыңдап, шығармашылығыңызбен таныс болып. Жоқ, мен әрқашанда дайын. Мені тауып алып, иә, былай тікелей мынандай байланыста болған жақсы көремін. Офлайн емес. Офлайн емес. Бірақ саяхатта болып қаласыз ғой. Жоқ, саяхатта да мысалы болады ғой. Енді ол табам деген адам табады ғой. Ұлыңыз көрдіңіз ғой. Иә, ұлыңыз Айдын. Иә. Атасы мен әжесінің баласы болды, иә. Сіздің ініңіз сияқты өсіп. Жалпы сөйлесіп, сырласып, әңгімелеріңіз үйлесе ме? Әрине, енді иә. Енді осы әулеттің енді жігіті сол, мен екеуміз енді міндетті түрде, мен бұрын сол жаңағы айтқан сөзінен кейін мен өзім ойланып қалдым. Әй, мына ұл өсіп келе жатыр ғой, осыған бір кішкене уақыт бөлуім керек қой деп. Сөйтіп сонан кейін мысалы жаңа жылдан кейін жаңағы қаңтарда уақыт, тыныш уақыт кезінде бір екі аптаға ұлды алып кететін болып жүрдім. Ана жаққа барып демалайық, мына жаққа барып демалайық. Бірақ әкемен жаңағы ұлдың, иә, баланың арасында контакт болу керек. Әңгіме айтамыз, ашық әңгіме айтамыз. Оның ойларын білем, арманын жаңағы естейім дегендей. Сөйтіп жүргенде, бірақ енді
әкем мен шешем кемпір шалдың енді тәрбиесі бол ерекше. Баяғыда менің анамыз қайтыс болған кезде бір 10 шақты күннен кейін басына барып қайтайық деп ұлым айттым да. Әжеңнің басына барып қайтайық деп, я көріп қайтайық деп сөйтіп. Бара жат, жол жөнекей білесің ғой, алло Нұреке, Ақтау, Бәлінші, Түгенше, Павлодар деп жаңа. Сөйтіп отқан кезде жаңа мешіттен жаңа бір молланы алып кетіп, бір Құран бағыштайық деп сөйткен немен кетіп бара жатып, әбден ана неге барған кезде есіме түсті, молданы ұмытып кеттім ғой. Сол кезде 13 жаста ма? Ұлым айтады. Әке, мен өзім оқимын ғой дейді. Оны қайдан үйрендің? Әжем үйретті ғой дейді, мысалы. Сонда отырып, әдемлеп, Құран бағыштап, мен көзіме жас кетіп, өте риза болдым да, мысалы. Сіз әке ретінде не үйреттіңіз ұлыңызға? Мен үйретпеймін, негізі. Көрсетесіз. Менің істеген ісіме қараңдар дейін болды. Үлгі ғой. Сол үлгі. Ол анау, әй, сендердің пәленше түгенше, біздің уақытта, біздің заманда деген әңгімелер ол дұрыс емес. Өзіңнің істеген ісіңе, ұлың болсын, қызың болсын, қарайды да айтады, міне, әкеміз осындай. Соған жаңағы не болайды, ұмтылайық, сол кісінің атына кір келтірмейік деген сияқты. Енді бала әкенің басқан ізі ғой. Сіз өзіңіз семірқазық болып, жақсы дүниені көрсетіп жатсаңыз, жаман бала, жаман азамат өсті деп ойламаймыз. 33 жаста, я айдым? Я, қазір. Жаңа тұрақтымын деп айтып қалдыңыз, я? Бір қалыптымын, осы болмысы мен андай-мындайға қызықпаймын деп. Бір ғана жарыңыз бар екен білеміз. Тұрақты азаматсыз. О кісінің үнемі қасындасыз. О кісінің жағдайы қалай? О кісінің жағдайын шүкір дейміз ғой. Я, ол да жаңағы өмірімізде осы Нұрлан жаңағы есіріп кетпесін деп бір Алла тағала бір сынақ берді. Соны енді көтеріп келе жатырмыз, Құдайға шүкір. Балалар да түсінеді оның бәрін. Әйтеуір мама мама, папа папа деп тұрады бәрі қасымызда. Сондықтан енді балалардың барлығын ұяға ұшырып, қанаттандырып, барлығы жеке тұрады балалар. Жеке тұрады, иә. Сіздер екеулеріңіз ғанысыз? Біз екеуіміз. Меніңше, енді балаларға бостандық беру керек деп ойлаймын. Бірақ жаңағы үнемі естеріне салып тұрамын да, мысалы. Мен атаң сияқты кәртейіп, әдемі өмірден өтсем, жаңағы олар көрді ғой мысалы. Мен қалай әкеме қызмет істегенімді, шешеме. Әкемнің бір айтқан сөзі бар, сен маған ешқашанды жоқ деп айтпапсың деп. Мен айтам, мен аспаннан салбарып қаған түгім жоқ, мен осы үлкен кісілердің батасын алып, осындай деңгейге жеткенімді. Сондықтан сөйтіп, анда-санда айтып отырам. Оның үшіне мен мысалы, әкем балаларды ол кезде мысалы, кітап жоқ, не жоқ, жаңа оқылық нелер дейді. Балаларды қазақша мектепке берем деп. Ұлдым қазақша мектеп. Мен айтам, ойбай папа, не болады ертең? Сауатсыз бола ма? Сен маған кейін, соның кейін рахмет айтасың дейді. Сен ойладым, несі рахмет. Ал қазір мысалы, менің жаңағы бәтінкемнің бауын байлаған кезде, сонда әкемнің сөзі есіме түседі. Шырқын ағатай. Енді ағай. Сізбен сағаттап. Әттен тікелей эфир болып. Сырласа беруге болады, әттен тікелей эфир шынымен. Шай-шек эфирден кейін барып онда. Мен сендер шайға шақырайын. Көп азаматтарға үлгі болатын шынымен де өнерде жаңа көп адамға қолдау көрсеттім деп жатырсыз ғой, соның барлығы. Сіздің ұрпағыңыз міне, сонымен мың жасаңыз, барлығы қайтады ғой жаңа. Сынақ ол уақытша ғана дүние ғой, сондықтан жарқырап жүре беріңіз, ел алдынан шығыңыз, керемет кеш өткізіңіз, ән жазыңыз. Ал қазір қымбатты көрермен үшін ұлттық арнаның сіздің қандай әніңіз орындалады?
сені көргім келеді де тұрады деп. Алтынбек Қоразбаев ағамыздың әнін. Ағамызды сағынған көрермен үшін. Келіңіз ағатай. Рахмет. Ортаға. Жанған шырағы